қоян құсауындағы 47-ші орта мектеп педагог психологы болам. Қазіргі таңда психологиялық мәселелердің барлық түрлерін шешуге арналған экспресс психотерапиялық генезис тәсіл болып табылатын курста білім алып жатырмын. Осы курсқа мүмкіндік берген Жанұя отбасын қолдау орталығының қоғамдық директоры Айгүл Қанатовнаға басты алғысымды білдіргім келеді. Және де осы курста көп нәрсе үйреніп жатырмыз. Біздер психолог болғанмен көбінесе теория жағында көп нәрсені білгенмен практика түзету жұмыстары барысында білмей жатқан сәттеріміз болды. Бірақ осы курстың арқасында, яғни генезис бойынша, өзіміздің эмоцияларды, оқушылардың қандай жағдайда күйзелісте болғанына көмек беруіміз мүмкін екенін түсініп, яғни көп білім алып жатырмыз. Мысалы, біз генезисте жеке тұлғаның тез өзгеруіне және де нақты нәтижеге жетуіне мүмкіндік беретінін байқап жатырмыз. Осындай курста бізде жаңағы білікті де білімді мамандар Даненовна Жанар Нұрмахановна, Шорабеков Құрмантай Серікұлына үлкен алғысымызды білдіреміз. Осындай бізге мүмкіндік беріп, білімді бойымызға сіңіріп жатқандығына және проект Qolda 02 жобасы арқылы осындай білімді бойымызға сіңіріп жатырмыз. Сіздерге көп рахмет. Алдағы уақытта барлығымыз табысты да нәтижелі еңбегіміз сіңетін елімізге психологтар болайық. Рахмет сіздерге. Іле ауданы 37-ші орта мектеп педапсихологы Рысбек Сүмбілшаш. Өткен жылында бізде осы рис бағдарламасы бойынша Жанұя фонд орталығынан тест келіп оқушыларды анализ жасаған болатын. Сол кезде бізде 4 оқушы осы суицидальный синдроммен осы қызылсызға түскен болатын. Балада мектепте мен жұмсап жүрген кезімде галлюцинация болатын. Өте көп галлюцинация, бұл баланың көз алдына істеген талай жағдай. Енді әпкесі анандай суицид болғаннан кейін бұл баланың көз алдынан сол жақта кетпей қойған. Сол себепті бұл баламен өте көп алысамыз. И осы кезде Жанар Нұрмаханның жаңа сессиясын бірақ рет алды. Осы баланың сол синдромын снимакеніне мен өте қатты риза болдым. Енді осы жерде мен өте көп рет айтқым келеді осының еңбегін. Осы мына экспресс генезис жүріпқан курсымен қатысушыларға білдірем, алғыс. Себебі осының жаңа бізге біліп осындай көрсетіп жатқан Жанар Махана және құрмай сиқылы сіздерге алғысым шексіз. Көп көп рахмет. Номер 3-ші орта мектептің педагог-психологы Омарова Айжан Амиргалиевна. Қазіргі таңда біз психологиялық мәселелердің барлық түрлерін шешуге арналған экспресс психотерапиялық генезис тәсілін үйреніп жатырмыз. Және де ең бірінші кезекте Айгүл Қанатовнаға, Жанар Нұрмахановна және Құрмантай Серіковичке алғысымыз шексіз. Осы әдіс арқылы біз адамдарға емдей алу, яғни жедел емдей алу қасиетін үйреніп жатқанымыз біз үшін үлкен қуаныш деп білемін. Және де осы кезекте өзіміздің өмірге деген көзқарасымыз өзгеріп, бойымыздағы барлық комплекстерді жеңе алып жатқанымызға да қуаныштымыз. Сол үшін сіздерге үлкен рахмет, алғысымыз шексіз. Ары қарай сіздерге жұмыстарыңызға табыс тілейміз. Көп-көп рахмет. Номер 28-ші мектеп гимназиясының педагог-психологымын. Еңбек өтілімім 7 жыл. Біз 2019-2020 жылы Жанұя қоғамдық қорымен бірлесіп 2 жыл болды жұмыс жасап келеміз. Қазіргі таңда сол кезде бізде қызыл зонада бір оқушы тап болған. Сол зонадағы оқушымен Даненова Жанар Құрманұлы және де Шурабеков Құрмантай Серікұлы осы кісілермен жұмсаған болатын. Қазіргі таңда ол оқушымыз 2 сеанс өткізілді. 2 сеанста жақсы нәтиже берді. Оқушымыздың көңіл күйі жақсы болып шықты. Сіздерге алғысымыз шексіз. Міне 2020-2021 жылы
экспресс-психотерапиялық әдісі бойынша генедис арқылы қазір біз психотерапиямен курс өтіп жатырмыз. Ол курста бізде нағыз біздің қазіргі қоғамда психологтар керекті терапияны өтіп жатырмыз деп ойлаймын. Себебі көп терапияларды, қандай эмоцияларды осы проект Qolda 2.0 бағдарламасы бойынша Даненова Жанар Нұрмахановна және Жұбеков Құрматтай Серікұлына алғысымды білдіремін. Және де осы Qolda 2.0 проектісі бойынша бізде общественный фонд Жанұядағы жаңағы финансовый поддержке евразиялық және Шевронға алғысымды білдіргім келеді. Сіздерге үйренеріміз көп, алдағы уақытта жақсы психотерапевт, психолог боламыз деген сенімдемін. Көп-көп рахмет сіздерге.